Семейде коронавирустық инфекцияның алдын алуға бағытталған іс-шаралар жүргізілуде. Оқу-жаттығу шеңберінде көліктегі тауарлар мен қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау басқармасы медициналық қызметтермен сондай-ақ ұлттық сараптау орталығының қызметкерлерімен бірлесіп халықаралық рейстерде залалданды деген жолаушыларды жедел оқшаулау, тасымалдау және ауруханаға жатқызу бойынша іс-қимылдарды пысықтауда. Бектілген кестеге сәйкес қала өжайында жоспарлы іс-шаралар өтті. Оның барысында дәрігерлер шартты түрде науқасты қарсы алды. Ақпараттандыру қызметі бойынша Мәскеуден келетін халықаралық авиарейсте коронавирус жұқтырды деген күдікпен жолаушы ұшып келет деген ақпарат түсті. Онда дене қызуы мен құрғақ жөтел байқалады. Жолаушыны жедел медициналық жәрдем дәрігерлері, көліктегі санитарлық бақылау, дезинфекция қызметі, сондай-ақ ұлттық сараптама орталығының өкілдері қарсы алады. Шартты түрде вирус жұқтырған адамды барлық ережелерге сай қарсы алды. Бірінші кезекте халықаралық әуежай қызметкерлері жылу оқшаулағыш костюмдерде тепловизорлардың көмегімен барлық жолаушылардың дене қызуын тексерді. Әлеуетті науқасты анықтап, оны бірден оқшаулады. Іс-қимыл жоспарына сәйкес коронавирус жұқтырды деп күдіктенген науқас 1-2 минутта оқшаулағышқа жеткізілді. Бұл жерде оның дене қызуын тағы да тексеріп, одан әрі стационарға ауыстыруға дайындай бастады. Бүгінгі күнде Семей қаласының әуежайы тек ішкі авиарейстерге қызмет көрсетеді. Дегенмен, қауіпті аурудың таралу қаупін ескере отырып, тауарлар мен қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау басқармасы әуежайдың медициналық қызметкерлерінің эпидемиологиялық жағдайларға дайындығын тексерді. Бұл енді өздеріңіз білесіздер, дүниежүзінің 28 мемлекетіне тарап, көп жерлерге тарап жатыр. Әзірге біздің мемлекетіміз, біздің еліміз, Қазақстанымыз ондай аурудан аман, әлі біздің елде ешқандай бір ауру әлі адам ауырған жоқ. Енді соған байланысты біз мына әуе рейстерімен ұшып келген адамдардың тексеру, елімізге болдырмау, қауіпті, күдікті жағдай болғанда соның алдын алу жөнінде мына дәрігерлерді, халықты үйретіп, соған оқу-жаттығу жұмысын өткізгелі тұрмыз. Шақырту орнына бірден келген жедел жәрдем бригадасы барлық сақтық шараларын қолдана отырып эвакуацияға кірісті. Коронавирус жұқтырды деп күдіктенген науқасты оқшаулау капсуласына орналастырып, көлікпен инфекциялық аурухананың арнайы дайындалған палатасына апарды. Басқарма мамандарының айтуынша, бүгінгі таңда әуежайдың медициналық қызметкерлері науқас жолаушыны анықтауға мүмкіндік беретін барлық қажетті құралдармен жабдықталған. Имеется один шумный тепловизор. Бір қол тепловизоры бар және әуежайдың медициналық санитарлық бөлімінің мамандарында бір портативті тепловизор және бір инфрақызыл байланысыз термометр бар. Бүгін оқу-жаттығу тиісті деңгейде өтті деп ойлаймын. Карантиндік қауіпті инфекция, атап айтқанда коронавирустық инфекция анықталған жағдайда хабарлау сызбасына сәйкес жұмыс істейміз. Оқу-жаттығудың барлық сатыларында әуежайдың медициналық қызметкерлері, сондай-ақ көліктегі тауарлар мен қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау басқармасының мамандары ықтимал деген эпидемиологиялық жағдайларға дайындығының жоғары деңгейде екендігін көрсетті. Оқу-жаттығуды дезинфекция қызметінің қызметкерлері аяқтады. Олар ауру жұқтырды деп күдіктенген жолаушы болған бөлмені арнайы бактерияға қарсы ерітіндімен залалсыздандырды. Эльмира Жүсінбек, Самат Секенов, Қайрат Қожахметов, Семей, телеарнасы.